Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге әдемі, дәмді болып шығатын булочканың рецептімен бөлісетін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Менің рецептіммен жасайтын болсаңыз, тестаңыз идеальный болып шығады, және барлығының мөлшерімен бөлісетін боламын. Олай болса, кірісейік. Бізге ең алдымен апара жасап алу керек. Ол үшін ыдысымызға 170 мл сүт, 1 ас қасық қант, 1 шай қасық дрож және 4 ас қасық ұн салып, жақсылап венчикпен араластырамыз. Араластырып, бетін жауып 20 минутқа қоямыз. 20 минут өткеннен кейін ол көтерілу керек. Міне, қарасаңыздар, осылай көтерілген менікі. Енді апарамыз дайын. Үстіне 1 жұмыртқамызды, қантымызды салып, тағы араластырамыз. Жақсылап араластырып, май қосамыз. Сар май болады. Менде қаймақ, үйдің қаймағы. Сар май қоссаңыздар да болады. Жақсылап араластырып, ұнымызды қосып, қамыр қылып илейміз. Керек ингредиенттердің барлығын описание бөліміне мөлшерімен қалдырып кететін боламын. Қамырымызды толық илеп, қолға жабыспайтын, жұмсақ болады. Илеп ыдысымызға салып, бетін жауып, 1 сағатқа қоямыз. Менде 1 сағат өтті. Міне, қамыр жақсы көтерілген. Қамырымызды алып 12 бөлікке бөлеміз. Ең бірінші, ең алдымен 2-ге бөліп аламын. Одан кейін 6-6-тан бөлемін. Әр қайсының мөлшері 68 граммнан бөліп аламыз. Бөліп алған қамырларымыздың бетін жауып қоямыз. Кеуіп кетпес үшін шетінен алып булочкаларымызды жасай береміз. Оқтаумен жайып, арасына начинка ретінде мен сгущенканы қолдандым. Варенка сгущенка. Қамырымызды жайып, ортасынан начинкамызды саламыз. Жақсылап бекітіп, видеода көрсетілгенде жасаймыз. Және шетін кесіп, ораймыз. Міне осылай, барлығын осылай жасайтын боламыз. Жасап болған булочкаларымыздың барлығын противенге пергамент қағазын төсеп орналастырамыз. Одан кейін бетін жауып 10-15 минутқа қоямыз. 10-15 минут өткеннен кейін 1 жұмыртқаның сарысына 2 ас қасық сүт қосып жағып шығамыз. Және үстіне қант себеміз. Алдын ала духовкамызды қыздырып алып, 180 градуста 25-30 минутта пісіріп аламыз. Менің булочкаларым міне пісіп шықты.
өте әдемі, тәбетті ашатындай. Және мен өзім қатты қызартып пісірген жақсы көрем. Менің каналымда тағы булочканың рецепті бар, көріп шықсаңыз болады. Менің рецептіммен және мен көрсеткен мөлшермен жасайтын болсаңыз, булочкаңыз идеальный болып шығатын болады. Дәмі де керемет. Өте дәмді, семьямызбен жақсы көреміз, сондықтан жиі дайындап тұрамын. Балаларымды сүйсініп жейді. Сіздерге де кеңес берем, жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Видеоны аяғына дейін көргеніңіз үшін рахмет, ұнаса лайк басыңыз. Және сіздер үшін тағы бір бөлігін қызартпай пісірдім, көрсету мақсатында. Өте керемет, әдемі.